Ұлттық ұлан жауынгерлерінің ерлігі мен қайсарлығы туралы түсірілген 6-шы бекет көркем фильмінің жабық көрсетілімі өтті. Картина республика ұлттық ұланы жауынгерлерінің ерлігін паш етеді. Бейбіт күннің батыры туралы тың туынды ақпарат және коммуникациялар министрлігінің тапсырмасымен түсірілген болатын. Жаңа фильм сюжеті осыдан 8 жыл бұрын елімізді дүр сілкіндірген оқиғаның негізінде құрылған. 2010 жылдың 22 маусымында Цюй колониясында жазасын өтеп жүрген 21 қылмыскер қашуға бел буады. Олардың бұл әрекетіне ұлттық ұланның жауынгері Ербол Отарбаев тосқауыл болады. Өзі жараланғанына қарамастан сарбаз бір өзі қашқындардың жолын кесіп ерлік танытады. Менің ойымша бұл ерлікпен елдікті ту еткен жас ұрпаққа мол мұра, тәлім тәрбие, отанына қорғау болған жас батырдың бейнесі толық метрлі көркем фильмге арқау болды. Өнегелі жастардың ерлігін ел білуге міндетті. Ұлттық ұлан сарбаздары үшін де бұл құнды дүние талай бағыт бағдар беріп, патриотизмге баулитыны анық. Отандық фильмді түсіруге 2 айдан астам уақыт жұмсалыпты. Бас кейіпкердің бейнесін актер Санаржан Сүлеймен сомдады. Ол отандық көрерменге Аңшы бала, Жау жүрек мың бала, Рекетер 2 фильмдермен танымал. Бір өзі талайды жайратып салатын батырлар туралы көбінесе көрермен аңыз-ертегілерден еститіні шындық. Бірақ онда ержүректер өз ортамызда жүргенін фильмнен аңғаруға болады. Фильм тақырыбының ауқымы діни экстремизмді де қамтыған. Жауынгердің ерлігін насихаттай отыра, нағыз қайсарлық пен өжеттікті дәріптеуді көздеген қойылымды алғаш болып тамашалаған тарап, толықтай тәнті болғандарын жасырмады. Бүгінгі 6-шы бекет фильмі өте орынды фильм деп ойлаймын. Мына біздің жалпы бәрі көрермендерге, біріншіден бұл біздің жауынгерлердің ерлігі көрсеткен. Мына қазіргі мына діни экстремизм мәселесіне, терроризм қарсысына қарсы күрес жасаған біздің жауынгерлер өз ерлігін көрсеткен өте маңызды кино деп ойлаймын. Тәуелсіздік кейіпкерлерінің ерлігін, батырлығын жас ұрпаққа насихаттайтын 6-шы бекет фильмі алдағы уақытта барлық кинотеатрдан көрсетілетін болады. Оны тек қазақстандық кинотеатрларда емес, отандық премьера біткеннен кейін Ресейдің 5 қаласы арқылы көрерменге жол тартады деп жоспарлануда. Мақсат Бисенаев, Жайнат Жақсыбаев, Аман Хамит, Сарыарқа телеарнасы.